есептен бастаймыз. Сыныптағы 12 қыздың орташа бойы 1,6 метр. Бізге орташа берілді және қыздың саны берілді. Яғни біз олардың 12 мен 1,16-ның көбейтіндісін көрсек неше шығады екен? Ол үшін біз 12 мен 16-ны көбейтіп көрейік. 2, 7, 2, 1. Осығанда 2, 9, 1. 192 өтірден кейін бір сан болған үшін бір санын кейін артынан өтір қоямыз. Бұл бізде 19,2 метр деген осы 12 қыздың бойларының қосындысы. Енді бойы 1,2 метр болатын қыз басқа сыныпқа ауысты. Яғни ол бізде аяқта 1,2 метр болатын қыз топтан шығып кетті. Сонда 0 болады, 18. Сонда бізде қалған қыздардың бойы 18 метр. Яғни сол 18 метр деген қанша қыздың бойының қосындысы? Басында бізде 12 қыз еді. Қазір бізде қанша қыз қалды? 11 қыз қалды. Онда 18-ді 11-ге бөлу арқылы біз не табамыз? Орташа бойды табамыз. Осы 11 қыздың орташа бойын табамыз. Өйткені 11 қыздың бойларының қосындысы 18 метр. Бөлген кезде біз 1-ден береміз. 11-ді азайтамыз. 7, 0 түсіреміз, өтір қоямыз. 6 береміз. 66-ны азайтамыз. 4 болады, 0 түсіреміз. 3-ден береміз. 33-ті азайтамыз. 7, 0 береміз. 6. Осы жалғаса береді екен. 63-63 деп. Ендеше бізде айтты, ондық үлеске дейін жуықтаңыз. Яғни бұны ондық үлеске жуықтаған кезде бізде неше шығады? Ондық үлес деген осымен біту керек. Яғни алттан кейінгі санға байланысты. Алттан кейінгі сан 3 болса, онда өзгермейді. 5 және одан үлкен сандар болса ғана 6 саны 7-ге ауысады. Сол үшін бұл бізде 7 болмайды. Неше болады? 1,6 болады. Яғни жауап бізде С. Келесі есеп. Қорапта 5 көк, 5 көк, 4 ақ, 6 сары шар бар. 6 сары шар бар. Оларды араластырып бір шар алынды. Алынған шардың көк болмау ықтималдылығы. Яғни ықтималдық дегенде бізде не еді? Жалпы мен кереге. Ендеше жалпы бізде қанша шар бар? Барлығын қосындысы 15 шар бар. Ал бізге көк болмау керек. Яғни біз мына көкті алып тастаймыз. Сонда қалған қанша? 10 шар. Яғни 4 пен 6-ны қосамыз. Көктен басқасын алу керек. Қысқартсақ бізде 5-ке қысқартқан кезде 2 шығады және 3 шығады. Сонда 3-тен 2. Яғни жауап бізде Д. Келесі есеп. Мансұрға тақтайдың ұзындығын өлшеу тапсырылды. Арнайы рулетка болмағандықтан ол тақтайды сызғышпен өлшеді. Өлшегені неғұрлым дәлірек болу үшін ол тақтайды 4 рет өлшеді. Яғни 4 рет өлшеу. Өлшеу нәтижелері төмендегі кестеде берілген. Мансұрдың өлшеу нәтижелерін арифметикалық ортасын табамыз. Яғни барлығын қосып 4-ке бөлу арифметикалық орта деген. Яғни бәрін қосамыз. 308-ді, 309-ды, 311-ді және 312-ні. Қанша шығады екен? Қосып 4-ке бөлеміз. Өйткені ол 4 рет өлшеді, сол үшін 4-ке бөліп жатырмыз. Енді 308 бен 312-ні қосып алайық. Ол бізде 620. 309 бен 311-ді қосып алайық, ол да 620. Енді оны 4-ке бөлеміз. 620-ларды қосқанда 1240 болады. 14-ке бөлгенде 310 шығады. Яғни бұл 4-тің 3 арифметикалық ортасы 310. Жауап Б болады. Келесі есеп. Бізге бір формула берілген. Сол формуланы қолданып бізге берілген есеп шығарамыз. Яғни 3 пен 1-ді қоюымыз керек. 3 бізде қай сан, қай әріптің орнында тұр 3 деген. А-ның орнында тұр, ал 1 ше Б-ның орнында тұр. Сол үшін осыларды қоямыз. Енді бізде формула мынандай. 3 азайтылған Б, 2 Б азайтылған А. Бөлген кезде 3 көбейтілген А деген сөз. Сол үшін біз көбейтеміз А-ның орнында тұрған санды 3-ті. Және азайтамыз Б-ның орнындағы санды 1-ді. Енді 2-ні керісінше 1-ге, яғни Б-ның орнындағы санға, сосын А-ның орнындағы санды 3-ті азайту керек. 3-ті 3-ке 9 азайтылған 1, 8 болады. 2-ні 1-ге 1, 2, 2-ден 3 азайтқанда минус 1. 8-ді минус 1-ге бөлсек, минус 8 шығады. Жауап А болады. Келесі есеп. Қалтада 5 ақ, 9 жасыл, және 1 қызыл асық бар.
Қалтадан кездесе алынған бір асықтың ақ болу ықтималдығы. Ақ болып шығу керек. Ықтималдық қайтадан біз не істейміз? Жалпыны аламыз, және бізге керекті аламыз. Жалпы қанша асық бар? Барлығының қосындысы 15 асық бар. Ал бізге не деді? Ақ болып шығу керек деді. Сол үшін біз тек ақты аламыз. 15-тің 5-і ақ. Енді біз мына екі санды 5 мен 15 қысқартсақ болады. Сонда жауап бізде 2-ні де 5-ке бөлгенде 1 және 3. 3-тен 1 болады. Енді жауап А. Келесі есеп. Қоймада сыйымдылығы 10 литр және 17 литр бөшкелерде 223 литр май сақтаулы. Май құйылған 17 литрлік неше бөшке бар? 10 литрлік бөшкелер бар және 17 литрлік бөшкелер бар. Екеуін қосқан кезде бізде 223 литр шығу керек. Ал литр болсын. Енді бізде 10 литрлік неше бөшке және 17 литрлік неше бөшке бар екенін білуіміз керек. Бірақ бізден тек 17-ні сұрады. Яғни астында жауаптардың біреуі осыған келеді. Егер біз айтсақ, А нұсқасын тексерейік, 10 бөшке бар десек, неше? 17 литрлік. Сонда біз не істейміз? Бір бөшке ғой 17 литрлік. Біз 10 бөшке болса, 10-ға көбейтеміз. Сонда бізден неше шығады? 170 шығады. Онда бізге 10 литрге қанша қалып тұр? Қанша бөшке қалып тұр? 223 литр шығу үшін 223-тің 70-ті азайтқанда 63 шығады. 63 болу үшін бізде не қалды? 6,3 қалды онда. Бірақ біз бөшкені 6,3 бөшке бар деп айта алмаймыз ғой. Сол үшін бұл жауапты алмаймыз. Келесі 9 деген санды тексереміз. 17-ні 9-ға көбейтеміз. Бізде неше шығады? 3, 6 ойда. 9-ға 6, 15. 153 литр шықты. Онда біз 9 бөшке 153 литр болады. Онда 223-тен 153-ті азайтқанда бізде қанша қалады? 70 қалады, яғни 70 литр қалды. Онда біз 10 литрден 7 бөшке ала аламыз. Сонда біз 17 литрлік 9 бөшке бар деп айта аламыз. Жауап Б болады. Басқаларын тексерсек шықпайды. Сол үшін осы жауапты аламыз. Яғни, бізде мына жағында қарапайым сан шықса, оны азайтқаннан кейінгі шыққан сан 10-ға бөлген кезде таза сан болып шығу керек. 6,3, 2,1 дегендер болмайды. Натурал сан болып шығу керек. 5, 6, 4 деген сияқты. Келесі. Суретте саяжайдағы жидектер егілген дөңгелек диаграммасы берілген. Егер саяжайдағы қарлыған 18 түп болса, қарлыған деген қайсы? Мына жер 18 түп болса, барлық жидек неше түп? Барлық жидек неше түп? Және таңқора егілген жер дөңгелек диаграмма неше градус? Таңқора неше градус дейді? Сұрақтарға жауап беруіміз керек екен. Бұрышпен кескінделген дейді. Ендіше біз қарақат бізде 25 деп тұр. 25%. Таңқурай 45% деп беріліп тұр. Қарылған 30% деп беріліп тұр. Ендіше біз былай алсақ болады. Бізге не сұрады? Барлық жидек дейді. Барлығы қанша жидек бар деп сұрады. Яғни біз былай алайық. 30% деген бізде 18 түппен тең болады. Өйткені оның пайызымен берілген саны тең болу керек. 30% деген 18 түппен тең. Ендіше бізде барлық түпті санау керек қой, сол үшін ол 100% болады. Барлық түп қанша түп дейміз. Онда пропорция құрамыз. X табу үшін 18 бен 100-ді көбейтіп 30-ға бөлеміз. Сонда нөлдерін қысқартып жіберсек болады. 18 бен 3-ті қысқартқанда бізде шығады 1 және 6. 6 мен 10-ді көбейтсек 60. Сонда бізде 60 түп барлығы бар деген шығады. 15 түп, 27 түп, 60 түп келеді. 60 түп, 60 түп. Алар кеме жауапқа C, D, E болып тұр. Бірінші сұраққа жауап бердік. Яғни барлығын сұраса 100%-ын табамыз. Енді бізге не деді? Таңқурай, яғни мынау градуспен қанша болады дейді. Онда былай аламыз. 45 градус, 45% деген қанша градус дейміз. Ал бірақ біз нені білеміз? 100%-дің 360 градус екенін білеміз. Өйткені барлық бұрыштың градусы бізде барлық пайыздың градусына тең болады. Енді пропорция жасап шығарсақ тағы да x-тің қарама-қарсы 100 деген астына кетеді. 45 көбейтілген 360 үстіне кетеді. Нөлдерді қысқартып жібереміз. 45-ті 10-мен қысқартсақ болады, 5-ке 2 болады. Және 5-ке бөлгенде 9 болады. 2-мен 36-ны қысқартуға болады. 18 болады, 1 болады. Сонда бізде 9 көбейтілген 18, 2 7 ойда, және 9-ға 7 осында 16.
162 tüp çıktı. Yani cevap bize 162 tüp S boladı. Kalanlar kimit. 162 tübimiz 162 gradus. Bizi gradusdan tutadık. 45% degen 162 gradus eken. Kelesi sep. Diagramada intellektualdık oyunga katışkan 4 okuşunun nätijesi kösetilgen. Tiginen dürüst cevap bergen suraktar sanı. Yani mınalar bizde dürüst cevap bergen suraktar sanı. Her bir dürüst cevap bergen surakka 2 opay beriledi dedi. 2 opay beriledi dep tur. Endişe bizde Aliya 15 surakka dürüst cevap bergen. Onda Aliya bizde 30 opay jınadı. 2 köbeytemiz. Asiya 35 surakka dürüst cevap berdi. Onda 35 köbeyti 2, 70 opay jınadı. Aset 10 surakka dürüst cevap berdi. 10 köbeyti 2, 20 opay jınadı. Ali 20 сұраққа дұрыс жауап берді, 20 көбейту 2, 40 ұпай жинады. Енді бізге сұрақ, оқушылардың жинаған ұпайларының өзгеріс ауқымы. Өзгеріс ауқымы деген не еді? Үлкен саннан кіші санды азайту. Яғни үлкен сан бізде 70, ұпайының деп тұр, сол үшін ұпайын есептеп жатырмыз. 70, кіші сан 20, екеуін азайтынсы 50-ді береді. Яғни жауап бізде С. Келесі есеп, қорапта 5 көк, 4 ak, 6 sarı çizgi şarlar var. Onları da aralastırıp karamay alınan şarların her türünün mindetti türde 2-2'den bolu üçün kem degende neşe şar al gerek. Yani kem degende degen söz bolsa bol bizde sätsizdik. Sol üçün biz köpten bastaymız. Yani neudacha deydi o. Sol üçün biz en köpden bastap alamız. Mesela 6 şarın barın alıp koyamız. Tengin 5 şarın barlığını alıp koyamız. Sosun kalgan, en sonu kalıp koygan 4 ak şarın içinden 2'ün alımız gerek. Ötken 2-2'den degen için sonu şardan 2'ün aladı. Sonda 11 kosulgan 2, 13. Cevap A boladı. Kem degen de degen söz bolsa, bu Dirichlet esebi. İnternetten de karak görseniz bolat. Köbünen bastap jinaymız. 6'a 10, 5'e 10. Odan kiyin sonu kalganın 4'ün barlığını almaymız. 2-2'den degen için 2'ün aldık. 3-3'ten dese tuğra solay köbünen basıp alıp kelemiz de en soğusunu 3'ün alamız. Keresip, surettegi gülzardın tık tık bir pişinde bölgenin uzunluğu 2,6 metr deydi. Yani no, uzunluk 2,6 metr eken. Yeni 2 metr deydi. Yani no, bizde 2 metr. Gülzarda toluk kara sızık boyumen koşuğa ketken materialin uzunluğunu tapamız. Yani biz neyin tapamız gerek? Tek kana kara sızık boyumen jürgenip ötümüz gerek. Biz mınanın perimetrin tapasa alsak boladı. Mına kara sızıktın. Tık tık pıştın perimetrin tapasa alsak boladı. Sonda bizde ol neşe şağıdı? Perimetr degen A kosu B köbeti 2. Yani A degen uzunluğu, B degen yeni, köbetilgen 2. Perimetr sonda 2'n kosqanda 4,6 köbeti 2. Периметр 9,2 метр. Яғни периметрін таптық. Бізге енді табылмаған қай бөліктер қалды? Мынау және мынау. Біз бұл екеуін қосып жіберсек не шығады? Шеңбер пайда болады. Мына екі бөлігін қосқан сияқты. Шеңбер пайда болады. Оның мына бөлігі неше деп тұр? 2 метр деп тұр мына сызық. Сонда біз радиусын алуымыз керек. Сонда радиусы 1 болады. Яғни 1 2 радиус 1 диаметр деген. 2 деген бізде диаметр болған үшін 2-ге бөліп радиусын таптық. Onda onun formulası uzunluğunu tabatın. S teng 2 pi r edi. Onda uzunluğunu tabasalık. Uzunluk degen mana sırtın jürüp ötü. Onda uzunluk 2 pi degen orna 3'ti koldansın dedi. R'nin orna bizden neşe çıktı jana radius 1. Sonda köbeytkende barlığın 6 metr boldı. Sonda biz 6 metr men 9,2 metrdi kosa salamız. 6 metr men 9,2 metrdi kosamız. 15,2 metr. Bunda cevap S boladı.